Ербасының тапсырмасына сәйкес біз бүгінгі үкіметтің отырысында халықтың әл-ауқатын жақсартуға арналған бірнеше маңызды мәселелерді қарайтын боламыз. Біздің елімізде 25 жылдың ішінде 1 миллионға жуық отбасы баспаналы болды. 1400 мектеп іске қосылды. 1300 денсаулық сақтау нысандары іске қосылып отыр. Сол себептен де осы тәуелсіздігіміздің 25 жылдығына дейінгі қалған аз уақыттың ішінде қалған нысандардың бәрін уақытында бітіріп, тұрғындарға жұмысымыздың біткен туралы есебімізді беруіміз қажет. Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасында 2020 жылға қарай 4,5 миллиард. Ағымдағы жылы жалпы 88 миллиард теңгені құрайды. Келесі